Үйіңізге сән беріп, бөлмеңіздің ажарын түрленде түсіретін осындай тамаша жиһаздар, орындықтардың болғанын баршамыз қалаймыз. Ал әрбір әйел заты өзінің асханасында дәл осындай жиһаздың болғанын қалайды. Ал бірақ біз осындай жиһаздың болғанын қанша қаласақ та, оны кім жасайтын, қай жерде жасалатынына мән бере бермейміз. Сонымен бүгінгі Ерен Еңбек бағдарламасында жиһаз жасаушы мамандар туралы сөз етеміз. Соңғы жылдарда отандық өнімдерді өндіруге баса назар аударылып келеді. Ел болып етек жеңді жия бастағанда қолға алынған бұл бастама ел ертеңінің қамы үшін әрине. Ішіп-жемнен кер киімге, тұтынар затқа дейін өзімізде өндірілсе, өзіміз үшін тиімді болмақ. Осы кезекте еліміздегі жиһаздың түр-түрін жасайтын өндіріс орнының бірі Кара Хардвард жиһаз фабрикасы. Қазақстанда негізі өздеріңіз білесіздер, Малайзияның орындықтары бар, Беларусиядан келген, Турциядан және шетелден, мысалы Италиядан. Біздің енді орындықтарды салыстыру үшін біздікі де Украинаның, Россияның және сол итальянский орындықтардың солардың сапасымен бірдей деп ойлаймын. Негізі бізде итальянский технологиямен жасалады. 20 жылдай уақыт жұмыс істеп келе жатқан фирманың өнімдерін отандық өнім деп еменбей айтуға болады. Біз келгенде дәл осы мекенде жұмыс қарқында жүріп жатты. Мына жақта не жұмыс жүріп жатыр екен көрейік. Ассаламу алейкум. Қалыңыз қалай? Жақсы. Есім Алтынбек. Ғалымжан мен. Ғалымжан. Бәрекелді. Сіз не жұмыс атқарып жатырсыз? Мынандай бір керемет станоктың жанында. Бұл керемет станок өзі ақыл десек те болады. Иә? Өзі смарт дейді аты. Смарт деп аталады, иә? Смарт деген аты бар. Мхм. Тек біз өзіміз ана жақтан программа нәбіретеміз. Иә? Теріп, сол арқылы мына жерде жұмыс істейді. Бұл шаблоны сол. Не істейді сонда? Столдардың арқалығын, столдардың узорларын жасайды, орындықтардың узорларын жасайды. Иә? Аяқтарын жасайды. Енді сөзбен айтып естіген бір бөлек, іспен көрсеткенде басқаша, иә? Онда көрейік қалай жұмыс жасайды деген бұл аппаратыңыз. Осы көрейік. Осы құрылғы, иә? Иә, осы құрылғы. Программа тереміз қазір. Иә. Орындыққа арналған. Бар оюды өзі оятын ақылды аппарат смарт деп аталады. Өзіңіз қалаған өрнекті компьютер арқылы жасап аласыз да, осы құрылғының мына бір жеріне салсаңыз болды. Тілегіңізді орындау қазір. Қазіргі уақытта смарт аппаратының жадында 100-ден астам оюдың үлгісі сақталған. Біз де тапсырмамызды бердік. Енді бірнеше минут күте тұру керек. Осымен жұмысымыз бітті ғой? Осымен жұмысымыз бітті. Иә? Оп. Жасалған жұмысымыз дайын болды. Мына бір торттың бетіне саққан тамаша гүлдер сияқты екен. Қандай тамаша болып дүние болып шықты, иә? Орындықтың арты, иә? Міне. Арқалығы, иә. Компьютермен тапсырманы бересіз, бұл орындап шығады. Енді робот емес па? Айтқаныңызды бұлжытпай орындайды. Олай болса осындай орындықтың келесі бөлшектерін жасауды біз жалғастыра берейік, ә? Ал онда сізге іскесет, мен мынаны алып кете берейін, иә? Алып кетіңіз. Жақсы. Мынаны да іскесет беріңізші. Бұл қалай істелетінін көрсетіп берсеңіз және. Мына плоский, мына бір беті, мына бір беті плоский жақ беті осы жерден өтеді. Жалпы жағы. Келесі станоктан. Иә, онда көрейік. Мына құрылғыға тегістеуші құм қағаз орнатылған. Ал ол қағаз кесілген ағаштың жалбыраған жерлерін алып, бетін айнада етіп тегістеп береді. Ал осы алып құрылғымен жұмыс істейтін жігіт менің аттасым Алтынбек деген азамат екен. Тәжірибесі мол болғандықтан да осы тегістеушілер бөліміне жауапты болып тағайындалған. Екі жағын майдалап сүргіледік, тегістедік. Енді бұны қалған ыңғайсыз жерлерін мына жақтағы құрылғымен тазалаймыз. Қазір мен барып берейін бұны. Әке, мынаны осында тазалап бересіз ба? Осы жерді тазалайсыздар ғой. Мұнда Гүлзада Омарованың жұмыс істеп жүргеніне бірнеше жыл болған. Қимылы ширақ, қолы да епті қимылдайды. Тәжірибелі маман екені бірден байқалады.
Бул жердеги курулгунун ар кайсы ар түрлү кызмет аткарат экен. Мисалы, мынау жаңгы киши кирүү дүйнөлөрдүн кууз-кууз жерлерин алууга ыңгайлуу. Ал мынау бул да жакшы колайсыз дүйнөлөрдү алууга бул да таптырмас курулгу болот. Ал энди мына эң соңдагы кичкене курулгу соңгу жумусу өтө назик майдалайт, тегистейт. Солай, э? Болдуң энди мынау. Бол энди Ие. Орындыгымыздын арткы тиреуши дайын. Энди буну жинауга гана алып баруубуз керек. Калай жиналат энди? Бирге тамашалайбыз. Энди биздин жаңагы ээгеп алган орындыгымыздын арткы жактауларын мен Асхат бауырыма алып келдим. Энди бул киши ошол жерде өзүнүн мыкты килеги менен жабыштырып бекитет. Солай эмес па? Энди буну калай жабыштырып бекитебиз? Буну жабыштыруу үчүн эң алдымен мына немис клейи 303 деп аталат. Осы ичине осы желимди ичине адемлеп жагабыз. Мына осындай дайын болуп мага ар жактан келет жанагы. Сиз тек кана желим. Мен тек кана желимдейм. Энди буну тек кана клеймен жабыштырасыздар, э? Тек кана. Энди ал кийин ажырап кетпей ма? Эч кандай шеге колдонулмаса ал? Жок, түшпөйдү. Бул жанагы мына көрдүңүз ба? Мындай шип деген нерсе жасалат. Содан мындай жанагы тесилет. Осы тесилет. Кийилет. Содан кийин осы немис клей бул өтө сапалуу клей. Осы мен жиналады. Канча убакытта кебеди бул жабышкан дүйнө? Бир саатта бул адеми болуп кебеди. Кепкенден кийин арты жана потом алдыңгы аяктары передок деп аталат. Алдымен артын осылай желимдеп отургузам. Бул салада өзүм иштеп жатканыма 3 жылдай болду. Негизги мамандыгыңыз эмне сиз? Негизги мамандыгым менин экономист. Бирок энди осы салага бет бурдуңуз. Осы салага бет бурдум. Өзүмө унайт. Өтө кыйын да эмес, өтө кауптуу да эмес. Энди сиздин мамандыгыңыз, негизги мамандыгыңыз осы сыяктуу ой. Бирок экономистти кате таңдаган сыяктысыз. Солай ма? Калай? Солай сыяктуу. Мынау жанагы арнайы балга эч кандай из түшүрмөйт буган. Осындай балгамен ургандан кийин резинке балга, резинке балга. Мине бул азыр тек гана жанагы желимге отургузулду. Асхаттын күндөлүктү жумушу болсо, бөлөк-бөлөк болуп келген орундуктардын бөлүктөрүн бириктирүү менен айналышат. Шамамен күнүнө 40-50 орундукту курастырып чыгат. Өз ісін жақсылап меңгеріп алған. Байқап қарасам, қолдары да балғада екен. Оны айтып отырғаным, мына қысып жатқан бекітпені Асхат бір орындыққа 3 жерден ұстатады. Ал 40 орындықты бекіткенде күніне 120 бекітпені бұрайды деген сөз. Ал 3 жылдан бері осы бұранданы бұрап келе жатқан қолдың қуаттылығын есептей беріңіз. Аяға ұратын енді шыны керек әлі жаспыз. Енді ол жақтарын сезіне қоймадық. Енді міне біздің осы міне орындығымыз, бұл орындықты апарып міне мына дайын орындықтар тұр. Осының жанында ыстық пештің жанына бірқалыпты температураға қойып қоямыз шамамен бір сағат. Жақсы, түсінікті. Міне осылай Асхат бауырымыздың көмегімен орындығымыздың жартылай бөлшектерін жабыстырып болдық. Енді қалған жұмыстар келесі бөлімде атқарылады. Олай болса сол жаққа бара берейік. Өндіріс орындарында заманауи құрал жабдықтарды пайдалану жұмыс сапасы мен өнімділігін арттырары сөзсіз. Сондықтан жиһаз жасау ісінде қуатты итальяндық станоктар іске қосылған. Станоктар италиялық болған соң ба, әлде мамандар білікті болғаннан кейін бе, әйтеуір жасалып жатқан дүниелері көз тартады. Негізі өздеріңіз көріп отырсыздар, бұның басынан аяғына дейін істеген біздің өзіміздің қазақтың балалары. Оған енді көп кісілер сенбейді. Қазақстанда жасалып десе, осыны неужели өзіміздің балалар, өзіміздің ауылдың балалары жасады деп. Негізінде біз қазақ болғаннан кейін біздің қолымыздан көп нәрсе келеді. Оны өздеріңіз көріп отырсыздар. Спорт болсын, білім болсын, басқа сала болсын, қазір өздеріңіз білесіздер, космосқа да ұшып жатыр. Біздің қолымыздан келеді, бірақ жалпы халық сенбейді соны. Білмеймін, может, бәлкім өздерінің қолынан келмегеннен кейін олар ойлайды, біз мынандай деңгейде жасай алмаймыз деп.
Жок, алхамдулилла, биз жасайбыз, колубуздан келет. Мына жигиттин эсими Ерлат Ходас. Ол электр арасы менен орундуктардын аягын кесип жатыр. Аяк жай таяк кой дегенин өзүндө бирнеше сатыдан өтөт экен. Кесилген агач экинчи кезекте жакшылап сүргүлөнөт. Одан кейін сәнді өрнектеліп сызылады. Сәнді сызықты анау мынау станок кесе бермейді. Оған мына девод станогы керек. Онан кейін жартылай өңделген орындық аяғын Ерболат Айжарықұлы өзінің тізгіндегі көшірмелі аппаратқа салып, толықтай өңдеп шығарады. Ал мына бұрыштағы жігіт Нұржан еркелді ола. Ол да орындықтың жамбас тиер жерін лобзик деп аталатын электр арасымен кесуде. Оған берілген ағаштың өлшемі 47-46, ал диаметрі 59 сантиметр. Біздің жаңа жартылай жинаған орындығымыз міне дәл осы жерде толықтай жиналады. Оны осында Дидар бауырымыз мына құрылғының көмегімен жинайды. Солай емес пе? Мына құрылғы не деп аталады өзі? Ығыздаушы құрал, осыған салып біз орындықтарды жинаймыз. Менің көмекшім бар, Евгений Чуканов. Осы кісі маған желін бәрін жағып дайындап береді. Күніне қанша орындықты ығыздауға қауқарлысыздар? Бір күнде 100 орындық жинауға күштеріміз жетеді енді. Енді әртүрлі орындықтар жинала бере ме мынау құрылғылар? Иә, әртүрлі орындықтар жинала береді. Бұл өзіміздің құралымызда өзінің арнайы құралдары бар, ауысады, басқа орындықтарға да келеді. Сөйтіп орындықтар жинай береміз. Бұны қайдан меңгеріп алдыңыз? Бұл әлде оңай ма жұмыс істеу? Менің қолымнан келе ме? Бұл енді сіздің қолыңыздан келмейді-ау. Иә, жерден кішкене практика керек енді. Иә. Ал енді біз бұны егейтін, бояйтын және соңғы көрпесін төсейтін жерге аттанайық, иә? Ал ондай болса сіздерге іске сәт. Жиһаз жасалып жатқан мына ағаштар шамшат деп аталады. Оны елімізге Кавказдан, Украина, Грузиядан алып келеді. Бұл ағаштар қатты және өте шыдамды. Сондықтан да жиһаздың сапалы болуы үшін арнай алдырады. Ал осындай сапалы ағаштардан басқа жиһаздарды есептемегенде айына 600-700 орындық жасалып шығады. Негізінде енді біздің орындықтардың тағы бір сапасының белгісі мына біздің мекемелер, мысалы біздің президенттің әкімшілігі, Қазақстандағы министрлер, бәрі негізі біздің орындықта болады. Мына көп телепередачада неден көрсеңіз, жаңалықтардан сол көп жерде тұрған біздің орындықтар. Сол да бір сапаның белгісі. Бұл жақсы жаңалық екен. Біздің мемлекеттік мекемелер өзімізде жасалатын орындықтарды пайдаланып жатса, ішкі өндірістің өркендеуіне септігін тигізгені. Ол қазақ жігіттерінің қолымен жасалған дүниелердің бағаланғаны. Осы жерден мына орындықтарға грунтлак шашылады. Кішкене цветі беріледі, бояу, содан кейін кетіктері жабылады. Грунт жасалған бұйымның тегістігі мен кем кетіктерінің орнын толтыру үшін екі немесе үш қайтара жағылады. Химиялық зат болғаннан кейін мұндағы жігіттер барынша сақтанып тұла бойын жауып тұратын киім киіп алған. Онсыз болмайды әрине. Бір немесе екі күн емес олар мұнда жылдап жұмыс істейді емес пе? Ал грунт жағылып кепкен орындықтар мына бөлмеде қайта егеліп тегістеледі. Соңғы боя осы жерден соңғы рет боялады. Осы жерден лак шашылады да, соңғы бояу, соңғы цвет осы жерден беріледі. Иә. Қалаған түске осы жерде боялады. Иә, осы жерден боялады. Ал енді соңғы маталар қапталып, бітетін жеріне сол жерге барады. Ал енді мынау біздің қаптау цехымыз. Осы жерден орындықтар қапталып, ары қарай біздің клиенттерге кетеді.
Иә. Қалған осы кісі түсіндіріп береді біздің. Ал енді әпкемізден сұрайық. Әке, енді маған керекті біздің жасап жатқан столымызға төсенішін қаптап жатырсыз ба? Иә, мінекей бұл орындықтың жұмсақ элементі, мында MDF-тен кесіліп, содан кейін поролонға қалады. Екі бірінің үстіне бірі мынадай жұмсақ болу үшін. Сосын матасы. Матасы салынады. Сосын мен қапталып, міне мынандай дайын, мынау дайынын көрсетейін, міне мынандай дайын орындықтың отыратын элементі дайын болып осындай. Жасап шығарамыз. Дивандар бар, орындықтар, креслолар, сондай барлық жұмсақ жиһаздардың бәрі осы цехтан шығады. Бізде 6 адам осы цехта жұмыс істейді. Қыздар, сосын жинайтын жігітіміз бар, ана жақта швейный цех бар. Енді сіздердің жасаған дүниелеріңізге қанша пайыз кепілдік бере аласыз өзіңіздің жасаған дүниеңіз үшін? Ертеңгі күні сетінеп сөгітіліп кетпейтініне? Біздің бір жылға дейін гарантия. Осы компанияның жасап жатқан барлық жиһаздары бір жылға дейін гарантия. Бір жылға дейін, если бір жері сынып не болмаса, сөтіліп жаңасы айтқандай не қалса, қайтарып алып келеміз барып. Қайтадан бесплатно тегін жасап, сосын қайтарып апарып береміз үйлерін. Яғни бір жылға дейін бұл орындықтар бүлінбейтініне сенімдісіздер, иә? Бір жылға дейін емес, 10 жылға дейін де бүлінбейді. Иә. Міне осылай біз бүгін жиһаз жасаушы мамандардың жұмысымен таныстық. Әрқайсы әртүрлі құралда жұмыс істесе де, жасайтындары бір жиһаздың бөлшектері. Сол бөліктер құрастырылып бір бүтін болып, осы бөлмеде матамен қапталады. Ал жиһаздар матамен қапталғаннан кейін дүкенге қойылғанда адам танымастай өзгеріп шыға келеді. Оны жасаған өзіміздің қазақтың қарапайым балалары. Оған біз куәміз. Сіздер де куә болдыңыздар. Біздің қолымыздан келеді. Біз ешкімнен кем емеспіз. Біз біреуден асып кетпесек, кем істемейміз де. Өздеріңіз көріп отырсыздар, бәрі келген кісілердің бәрі ауылдың балалары, жас балалар, осы жерде үйреніп істеп жатыр.